ауылдық жердегі мектеп ауылдағы ең басты әлеуметтік орта. Балалардың әлемді тануға жол ашатын өмір академиясы. Бүгінгі таңда ауыл мен қаладағы орта мектептердің білім сапасының алшақтығы айқын мәселе. Сол үшін де ауылдық мектептердің жағдайын көтеру қажет. Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясы ауыл мектептері мен шағын жинақты мектептерді дамыту мәселесінде цифрлық технологияларды пайдаланып, Ақтөбе облысының ауыл мектептерін дамыту және солтүстік Қазақстан облысындағы ауыл мектептерінде Microsoft платформаларының мүмкіндіктерін пайдалану бойынша жобаларын іске асыруда. Бүгінгі таңда Ақтөбе облысының пилоттық жобасына 134 мектебі қатысуда. Жоба негізгі 3 модель бойынша іске асырылып отыр. Олар стриминг дәрістері негізінде өңірдегі 2022 жылдың қараша айында басталған білім ал жобасының шеңберінде жүргізіледі. Білім ал жобасының артықшылығы ауыл балаларына үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Өйткені олар облыстағы танымал мұғалімдерден білім ала отырып, өздерінің білім сапасын жақсартады. Трек мектебі магниттік мектеп моделінде шағын жинақты мектептерге химия, биология, математика, физика және ағылшын тілі пәндерінен онлайн оқытады. Үшінші модельде интернеті жоқ немесе интернет жылдамдығы төмен 9 шағын жинақты мектепте цифрлық шешімдерді пайдаланып, офлайн сабақтар ұйымдастырылады. Үш модель қазіргі уақытта апробациядан өткізілуде. Солтүстік Қазақстан облысының 107 педагогы Microsoft компаниясының платформасында біліктілік арттыру курсынан өтті. Қазіргі уақытта пилоттық жобамен Солтүстік Қазақстан облысының 40 ауылдық мектебі қамтылған. Данный проект позволит учащимся сельских школ, малокомплектных школ получить качественное образование от ведущих специалистов, учителей, педагогов нашей области.